Сәлем достар, бүгін менде сәресіне идея. Сәресіне идея болғанда кукинг видеосының екінші часть ретінде қарастырыңыздар. Бүгін түрімді көрсетпей тек қана тамақ жасап үйрететін боламын. Үйрететін болғанда енді өзімде екі рет пісірейін деп жатқан тағы да бір тамақ көрсетемін. Өмірімде екінші рет және видеоға бірінші рет түсіріп тұрған тамағымды көрсетемін. Ол бізде мини пончики. Ол үшін сіздерге тек қана 4 зат қажет болады. Сол үшін үйде жасауға ыңғайлы және ұзақ уақыттарыңызды алмайтын тамақ болғандықтан қазір осы идеямен бөлісемін. Так, достар, бұл десертті дайындау үшін бізге осындай бір банка сгущенка қажет және разрыхитель 10 грамм қажет және осындай 2 жұмыртқа және 500 грамм ұн қажет. Тек қана осы заттардың көмегімен біз қазір мини пончики жасаймыз. Және бізге миска қажет. Алдымен 2 жұмыртқамызды мискамызға жарып аламыз. Сағат бізде сағат 12, үйдегілердің бәрі ұйықтап жатады. Ал мен тосынсыз жасап жатқандықтан барынша жай жасауым керек. Так, ол үшін біз жұмыртқаны қалай жай жаруға болады ойланамыз. Мен жұмыртқаны жай жарып алдым. Так, жай жарғанның әсерінен осылай дұрыс емес жарылып қалды. Кафельге ұрып жардым. Кафельге бір ұрымен жарылып қалды. Мынадан дауыс қатты шығады, ал кафеден жай шығады. Все, тоже жарылым, бірақ тоже осылай не очень жарылып қалды. Так, барлығын құйып аламыз. Келесі кезекте енді бірден қоқыстар тастаймыз. Келесі кезекте банка ашатын открывашка, яғни ашатын құралдың көмегімен банкамызды ашып аламыз. Бұл да дауысы қатты шығатын дүние, но барынша тырысамыз. Мінекей достар, бұл жолы қалай дауыс шығармай ашудың тәсілі кілемге қоясыздар да алақандарыңызбен қатты открывашканы ұрасыздар. Сол кезде жеңіл ашылып кетеді. Так, енді осыны толықтай құямыз. Так, бізде сәл қою болып тұр. Мінекей құйылып жатыр. Бір банканы толықтай құямыз. Негізі 380 грамм құйған дұрыс, бірақ енді 380 грамм осы бір банканың құрамы примерно. Сол үшін осындай бір банканың өзі біз үшін жеткілікті. Мен қазір ішінің барлығын сыпырып толықтай құйып алайын. Достар, міне барынша сыпырдым. Мында қалғанын лайфхак сіздерге ысырап болмас үшін үстіне шай құйып ішсеңіздер өте дем болып шығады дәмі. Идеальный. Так, бізде в итоге өте көп сгущенка қосылды. Енді 10 грамм осындай разрыхитель қосу керек. Бұл өзі бізде 18 граммдық қопсытқыш. Сол үшін 10 грамм бізде примерно осының жартысы ғана болатын шығар. Так, примерно көз мөлшерімен қоспасам, мен 10 граммды өлшейтіндей адам емеспін енді прям. Және біз бұны ұнға қосып алайық. Білмеймін неге екенін ұнға қоса салғым келіп тұр. Мынау бізде так фокус алмай қалды. Мынау примерно 8 грамм, либо осы болатын шығар құрсын. Білмеймін, бірақ мұнда өте көп қалып кетті да. Сонымен алынатып тұр. Осы уақытқа шығар. 10 грамм деген бір чайная ложка ма, либо қалай? Ну ладно, короче. Енді осыны біз осылай тез өткізіп саламыз. Болмаса менде бұл еректен өткізілген ұн арнайы. Сол үшін былай-ақ себеп беруге болады негізі. Если что, былай ерек тағы да бір рет елеп алсаңыздар болады. Осылай 10 грамм разрыхитель және 500 грамм ұн қосып араластырып аламыз. Егер достар, сіздерде қамыр жасау қиын болып жатса, осындай арнайы кондитерский деп айтып жатады. Менің ойымша осындай перчаткалар тағып алып, қолмен араластырсаңыздар болады. Неге перчатки? Біріншіден гигиен, ал екіншіден бұл бізге қамыр қолымызға жабыс қалмай, некомфортный ситуация тудырмауын үшін қажет. Және қолымыз бүрінбесе, бізде комфортно жасай аламыз. Потом ары қарай қолмен осылай араластыра берсеңіздер болады. Қолмен араластырсаңыздар более күштірек араласады. Так, достар, в итоге у нас осындай қамыр шығады. Қолға жабыспайтын, мен перчатканы шешіп көрдім. Және 370 грамм ғана ұн қосады екен. 500 грамм слишком артық болып кетті менде. Сонымен мынандай комочектар болып қалды. Сонымен мен 500 грамм барлығын қоспадым, ұндарды алып тастадым. Ендігі кезекте біз бұны осылай короче
осылай істейміз да, өте үлкен андай ұзын сосиска сияқты қылып істеп аламыз. Так, достар, примерно осылай бөлек істей бересіздер. Мына жағы қалың болып тұр, қолым талып кетті просто. Ендігі кезекте бізге пышақ керек болады. Но енді пышақ көрсетуге болмағандықтан, түсіндірейін. Мына жерден, бүйтіп кесіп аласыздар ғой, бір сөзбен айтқанда. Осылай кесесіздер. Барлығын осындай фигурада қойып шығасыздар, Достар, бізде осындай өте көп пончиктер шығады. Мыналардың барлығын енді ары қарай дөңгелектейміз. Да, міне сухой қолда осындай әдемі болып дөңгелек болып шығады. И қолдарыңызға да жабыспайды да, сухой қолда. Ал жаңа влажный қолдағы енді кепкенін күтеміз, содан кейін ары қарай істеймін. Осындай дөңгелек қылып барлығын істеп шығамыз. Достар, менде 67 штук осындай мини пончики шықты. Енді қазір осыларды қатты қызбаған отта пісіріп аламыз. Мінеки, достар, мына жер чуть қараңғы болып тұршы. Осындай баяу отта барлығын қуырып аламыз. Мен әлі ешқайсысын қуырып біткен жоқпын. Мынау бірінші партия. Осылай қызарып жатыр. Аударып тұру керек. Сол кезде барлық жетіп піседі. Например, мынаның уже артық қызарып кеткен. Жан жағын ортасы пісу үшін баяу отта істейміз. Қатты отқа бірден қойып істей салатын болсақ, мен бұрындар істеп көргем, ортасы піспей қалады. Сол үшін чуть-чуть осылай ортасы піскенше, ортасына деген қызған майдың тигенінше күтуіміз керек. Қараңыздар, достар, вот осылай көрсетейін. Өте дәмді болып шыққан, прям өте дәмді, бірақ барынша тәтті қылуға тырысыңыздар. Сгущенкасын көбірек қосып, менде чуть қанты жаңағы сгущенкасы кемірек болып қалған сияқты. Менің дәм татуым бойынша, бірақ ортасы әдемі пісіп, күшті болып шықты. Мұнда осынша партия қалды. Және мұнда мыналар пісіп жатыр. Всем пока. Ұнады деген ойдамын.